Саламатсыздар ма, құрметті құрметті тыңдаушылар. Мен қазір енді біраз орысша, қазақша араластырып сөйлеймін, потому что көп адамдар бізге айтылады на русском деп. Потому что на русском айтамын біраз, кейін арқасынан қазақша айтамыз. Я вообще сам ташкентский, я доктор наук профессор. У меня кандидатский, докторский, все посвящены восточной медицине. Это китайская медицина, у меня кандидатский был в Ленинграде. Потом докторская диссертация была посвящена Авиценна. Вот Авиценна, все вы знаете, это было до 18 века было принято во всей Европе по имени Авиценна. И европейские лекари именно вот эту метод Авиценна использовали при лечении больных. Так, у меня докторский был как раз по Авиценне. Так, но да, теперь здесь надо необходимо отметить, что здесь методы лечения немножко отличаются от современной медицины. Современная медицина направление совсем другое. Вот эти методы восточной медицины направление совсем другое. Здесь все основаны на философских основах. Да? Здесь первый идет теория Мизач. Вот эта философская теория Мизач, он как философская теория. Вот здесь основные методы лечения идет подбор. Все зависят от мизаджа. Вот, допустим, если взять гранат. Гранат есть два вида. Есть кислый гранат, есть сладкий гранат. Вот даже вот это два граната, у них механизм действия для организма совсем по-разному будет. Кислый совсем другое действие, сладкий совсем другое действие будет. И все продукты разделяются по мизаджу на два раздела разделяются. Есть питание, которое горячит организм или загущает кровь. Есть питание, которое загущает кровь, разжижает кровь. Вот это два метода идет. Теперь еще самое главное, здесь идет печень, состояние печени, поджелудочной железы, желчной пузыря и почки. Мы главным методом занимаемся очисткой организма. Вот все говорят, к нам приходят, когда спрашивают, почему повышается давление, почему он не снижается. Так, теперь мы не будем здесь критиковать европейскую медицину. Вообще сейчас идет направление, что как вот Китай, Индия, Вьетнам, вот в которых странах я был, вот два направления идет параллельно. Европейская медицина идет параллельно, и восточная медицина параллельно идет. Между ними идет здоровая конкуренция. Здоровье какое это конкуренция? Друг друга они не должны критиковать. Больной. Вот, допустим, наш общаемый с кем-то, Кызылорда, да? У него деньги. Она куда хочет, туда должна идти. Где здоровая конкуренция должна. Вот тогда развитие будет. Кто лечит, туда и должна идти больной. У кого методы хорошие, дешевые, безвредные, у того должны больные лечиться. Поэтому эти методы вот Авиценна тысячелетний опыт имеет. Мы не должны его терять. Мы должны его развивать. Сейчас у нас в Казахстане все условия созданы для его развития. Есть специальное направление традиционной медицины, которое называется. Официально оно разрешено. Но только нам его надо развивать. И умело использовать должны. Да, при этом я хотел бы сказать, что вот біздің общеміз фамилияңыз кім еді? Төлемесова. Так, сіз біраз айтып беріңіз. Қай жерден келдіңіз? Мен Ғалия Төлемесова. Қызылорда қаласынан келдім. 250-230 давлениемен. Осы кірген кезде 230 давлениемен келдім. Оған шейін қанша уақыттан бері давление алып жүрсіз? Оған дейін где-то 2-3 айдың көлемінде, бірақ қатты осындай давление болып жүрді. Соныменен түседі, қайттан көтеріледі. Содан кейін уже бір айдың көлемінде мен қайта әлім кетіп, басым айналып құлап қала беретін. Сосын тамырларым бәрі тартылып, приступ болады. Соған әрбері дәрілермен емделіп көріп едім, бола қоймады. Сосын осы жақты естіп, осы жаққа келдім. Мен арасында үзіліп қойдыңыз, да? Иә, қойдым. Одан кейін осы жаққа келдім, 230 болды. Жатқаныма бүгін 7-ші күн. Давлением 130-ға түсті. 130 қазір. Енді бір қалыпты давлениемен отырмын. Енді Құдай Алла қаласа 120-ға түсіп береміз деп отыр. Иншалла. Енді әпшеге 120 болса әпше жүре алмай қалады. Қазір бізден 140-130-ға шығады әпше. Енді үйге әпшеге біз режимнің бәрін дайындаймыз. Ең главный әзір біз әпшемен не қыламыз? Әпшенің қазір бауырын тазалатырмыз. Әзір әпше бізде диета отыр әпше. Қазір малқам деген нәрсені шөптері ішіп жатыр. Одан басқа особый лечение көп емес. Әпшеге енді үлкен дәрі алып жатыр ғой параллельно. Бірақ ең главный
Мы что делаем? Мы сейчас ее очищаем печень у него. Печень, поджелудочная железа, желчный пузырь, очищаем. Вот когда они очищаются, это лаборатория называется. Это самые главные роли, они кровь создают. Они вообще виноваты, понимаете? Когда они засорены, в организме это самое вырабатывается да, густой кровь. Когда печень чистый, в организме вырабатывает жидкая, чистая кровь. Вот то, что у него происходит сейчас. Вот у него сейчас, она к кризам пришла, сейчас у него состояние хорошее. Почему я сейчас это говорю? Потому что сейчас очень много больных, которые не обращают внимания, которые 180-200 ходят с этим давлением, так, лекарства пьют, а потом раз, бабах, в один день инсульт зарабатывает. Поэтому в мирное время, вот когда она к нам пришла, надо его снизить до 130-120. Вот ее возраст сейчас, қаншасында işte қазір? 60-тан алсам, все равно у него давление должен быть 130-140, не 180-200. Она должна ходить до 120-130. Если так она будет на этом давлении, если будет держаться у него, значит страховка инсульта, инфаркта не будет. Понимаете? Вот сейчас люди ходят, давление 180-200 ходит, так, и все, после инсульта приходит, а потом уже поздно будет. Вот если мы рекомендуем сейчас вот наша методика, методами Авиценны, очень простые они, что мы делаем? Чистим печень у него и исправляем мизаж у него организм, исправляем. Вот такое состояние. Так, вообще Алла жаман емес қой, да? Жағдай Да, жақсы. иншалла, Алла шипасын берсін вообще. Келгеннен малхам ішіп жатырмыз. Диетада отырсыз, правильно? Диета. Так. Диета болғанда алаңсыз емес, беріп тұрады. Иә. Тамақ екі мезгіл. Бұл жерде диета болғанда полный голодание емес. Полный голодание Бұл жерде дифференцирован диета. Определенный тамақ жейіледі, определенный тамақ жейілмейді. Мына ауруға қарап. Бүкіл ішкі құрылысын бәрін шөппен неғып жатыр, очистка жасап жатыр. Массажы өте керемет. Физик кабинет бар. Басқа емнің барлығы бар. Медицина еммен де емдейді, шөппен де емдейді. Физиотерапия, массаж, иглотерапия барлығы бар. Бірақ ең основной принцип біздікі мына бауыр тазалау. Тазалап жатыр. Бауыр тазалау керек. Мысалы үшін қалай, көп жерден дегенде основном лекарствоны береді, давление түсіреді. Үйге барғаннан кейін давлениесі қайтадан көтеріледі. Міне әпші 3 айдан бері сөйтіп жүрген үйінде. Шығады, 10 күннен кейін қайтып түседі. Шығады, 10 күннен қайтып түседі. Міне егер Алла бұйырса, әпшеміз міне әзір осы біздің емді алғаннан кейін, если оно все время получит, потом все режим наш будет соблюдать, Алла бұйырса, давлениесі жақсы жүреді. Әпше, құда қаласа. Жарай ма? Вот, сізге үлкен рахмет әпше. Хорошо.